Халықаралық сарапшылар барша қазақстандықтарды ата заңымыздың 20 жылдық мерейтойымен құттықтады. Еуразия ұлттық университетінде конституция, бірлік, тұрақтылық, өркендеу халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясында отандық және шетелдік танымал заңгер ғалымдар, саясаттанушылар бас қосып, басты құжаттың маңыздылығына талқыға салды. Мамандардың айтуынша, осы 20 жылдың ішінде ата заңымыз әлеуметтік экономикалық дамуға, әлемдік аренада айтарлық құрметке ие болуға жол ашты. Негізгі заңымызды бұлжытпай орындауымыздың нәтижесінде жерлестеріміздің бірлігі нығайып, елімізде тұрақтылық орнады. Қазақстанның конституциясы енді елдің төлқұжаты ғой, ата заңы. Сол конституцияға қарап, басқа заңдардың бәрі, күнделікті тіршіліктің бәрі тізілетін белгілі нәрсе. Біздің Каспий университетінің бір топ ғалымдары осы 95-ші жылы конституцияның әзірлеуге қатысқан азаматтар бар. Біздің конституция басқа елдермен салыстырған кезде өте бір тұрақты деп айтуға болады. Себебі 20 жылдың ішінде еліміз дамып, бүгінгі көп жетістіктерге жетіп отқанымыздың басты негізі де сол. Конституция әрбір мемлекет үшін басты құжат. Ол мемлекет мен халық арасындағы келісім алаңы іспеттес. Тұрғындардың өмір сүру қағидалары, елдің өркендеуі заң аясында болған жағдайда тыныштық пен тұрақтылық орнығады. Мен Литва халқының атынан барша қазақстандықтарды ұлы мерекемен құттықтаймын.